Петропавлда Казмяса продукт және Зенченко ИК компанияларының бірлескен фирмалық дүкені ашылды. Онда қала тұрғындары сүт және ет өнімдерін өзге базар бағасына қарағанда 10-15 пайызға төмен бағамен сатып алуда. Толығырақ Бану Ахметова тарқатады. Казмеса продукт және Зенченко ИК компанияларының фирмалық дүкені 20-шы шағын ауданда ашылды. Сүрелерде ет пен сүт өнімдерінің түр-түрі сатылуда. Бағасы да қалта көтерерлік. Мәселен, сиыр етінің бір келесі орташа алғанда 1200 теңге, жылқынікі 1500, шошқа еті 1100 теңгеден саудалануда. Бір ғана шұжықтың мында 70 түрін кездестіруге болады. Сондай-ақ жартылай фабрикаттардан тұшпара бар. Жалпы дүкенге күнделікті жаңа сойылған малдың бір тонна еті жеткізіледі екен. Ашылуы тек біз үшін ғана емес, халық үшін де үлкен қуаныш. Сөрелердегі өнімдер жоғары сапаға ие. Тауарлар шамамен базардағыдан 150-200 теңгеге арзан сатылуда. Бұл бағыттағы жұмысты әрі қарай да жалғастыруды жоспарлап отырмыз. Мұнда Зенченко ИК серіктестігі де күнделікті 1200 тонна сүт жеткізеді. Сонымен қатар ірімшік, айран, қаймақ тамолынан. Наша точка. Біздің өнімдеріміз халықтың үлкен сұранысына ие, сондықтан осы жерден сауда нүктесін ашуды жөн санадық. Дүкен қазіргі талаптарға сай, халықтың игілігі үшін ашылған нысанға күнделікті таза өнімдер жеткізіледі. Кешке дейін барлығы сатылып кетеді. Дүкен ашылып, екі қолға бір күрек табалмай жүрген 15 азаматта тұрақты еңбекпен қамтылған. Жұмысшылардың орташа жалақысы 70-80 мың теңгені құрайды. Бізде ет бәрі свежий. Жылқының еті, қойдың еті де бар, сиырдың еті де, шошқаның еті де бар, тауықтар да бар, тұрғындар көптен алып жатыр. Фирмалық дүкендегі өнімдер таза әрі сапалы, таңдауда көп. Ең бастысы бағалар қалта қақпайды. Базардағысына қарағанда тауарлар 10-15 пайызға арзан саудаланып жатыр. Таң атқаннан мұнда келуші халықтың қатары сейлер емес. Тұрғындар дүкеннің ашылуын көптеп күткендіктерін айтуда. Здесь намного больше выбор, чем даже. Бұндай дүкеннің ашылғаны жақсы болды. Өнімдердің түрі көп, әрі таза. Өзге базар бағасына қарағанда мұнда тауарлар біршама арзан. Это просто магазин, который можно зайти. Қалта қақпайды. Ет пен сүт өнімдерін бір жерде арзан бағамен алуға болады. Тауарлардың өндіруші бағасымен сатылып жатқандығы қуантады. Дүкен таңғы сағат 9-дан кешкі 8-ге дейін демалысы жұмыс істейді. Бану Ахметова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.